ағымдағы жылдың 25-ші қаңтары мен 25 ақпан аралығында сыртқы көрнекті ақпарат құралдары және сыртқы жарнамалардың тіл сауаттылығын зерделеу атты қалалық айлығы өткізілуде бүгін осыған байланысты семинар кейінес өтіп онда зерделеу жұмыстары қорытындыланды нақты нәтижеме өзгерістер қандай ғимараттардың қасбетіндегі қаптаған жарнамалар қалай жазылуда толығырақ рысалы дәуренбек айтады семинарға қатысушылар тіл туралы заңға еңгізілген өзгерістерді талқылап көрінек ақпараттар мен жарнаманы дұрыс рәсімдеуді қамтамасыз ету мен аударма мәселелері бойынша пікір алмасты ә, біздің мақсатымыз осы кәсіпкерлермен ә, ә, зерделеу барысында оларға әдістемелік көмек көрсету қате жасып оған жарнамаларын дұрыстап беру және олардың аударылмай алмай тегін аударып беру аударып іліп қойған мағынасы дұрыс еместердің бәрін қайтадан өзгерту енді біз қаланың жұртшылығы жарнаманы міндетті түрде көреді себебі жарнаманың тілі біздің қоғамдың тәрбиесілік тілі ғой енді жарнаманың тілінен қоғам тәрбиеленеді анықталған қателіктер саны 27 жеті қазақстан республикасының тіл туралы заңының бірінші бабының талаптары сақталмаған жардамалар 22 екі грамматикалық қателіктер анықталған 5 жайт анықталған бұл бойынша қала әкімдігінің мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінде жедел желі қызметі жұмыс істейді тіпті жүзден аса өтініш түсі үлгерген осыған байланысты өткен зерделеу жұмыстарына белсенді атсалысқан азаматтарға марапат қағаздары табысталды д осы іс әрекетпен айналысып жатқаныма бір айдай болып қалды менің айтатын тақырыбым ең негізгі мәселе бұл жақта реклама агенттігі емес немесе жеке кәсіпкерлер емес ең бастысы біздің қозғайтын мәселе бұл тіл яғни өзіміздің қазақ тіліміз ана тіліміздің мәртебесі сол себепті тек қана мысалы біздің қазіргі кезде жасап жатқан жақсылықтарымыз яғни іс әрекеттеріміз бұл ата бабаларымыздың осы тілді сақтап қалу әрекеттерінің қасында түк емес сол себепті барлық қазақ азаматтары осындай тіліміздің мәртебесін сақтауда ерен еңбек еткені дұрыс сонымен қатар қаладағы ірі сауда дүкендер желісінің баға көрсеткіштері тілдерді дамыту бөлімі мамандары тарапынан аударылып қателіктері түзетіліп бұл жұмыстар ағымдағы жылдың бірінші тоқсанында толығымен аяқталады Арсалы дәуренбек ермек кеншімбек айқын ақпарат